Маңғыстау облысының Форт Шевченко қаласында мұрын жырау Сенгірбекұлы тұрған үш бөлмелі үй жөнделіп жатыр. Абыл Нұрым Қашағанның ізін жалғап, Қырымның қырық батырын бүгін ұрпаққа жеткізген жырау осы өңірдің қоңыр орпа дейтін жерінде тұрған. Әкесі салған ұстаханада жастайынан еңбек етіп, зергерлік бұйымдар жасауды үйренеді. Есейе келе ақындармен ел кезіп, жыршылық өнерге ден қояды. Ол 1900 жылдары қоныстанған баспана кейін музейге айналды. Оны қалпына келтіру жұмыстары аяқталуға жақын. Сондай-ақ музейге қосалқы ғимарат салынуда. Жоба құны 180 миллион теңге. Мұнда кітапхана, шеберхана мен көрме залдары болады. Айта кетейік, қазақ ауыз әдебиетіне өшпес мұра қалдырған мұрын жыраудың 160 жылдығы биылғы күзде облыс көлемінде тойланады. Қырымның қырық батыры жырын сыпыра жыраудан кейін, бес ғасырдан кейін жырлаған Мұрын Сенгірбекұлының биыл 160 жылдық мерейтойын атап өту бойынша іс-шаралар жұмыстары басталып жүргізілуде. Бұл мұражай жалпы тек қана аудан тұрғындарына емес, сонымен қатар облыс, республика көлемінде үлкен маңызы бар рухани байлық сыйлайтын адамдарға мұражай болады деп есептеймін. Құрылыстың жұмысы қыркүйек айында бітеді деп күтілуде.